Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктеріне сыр өңірі қалай жауап қаталады? Өңірде осы бағытта қолға алатын істің бағыты қандай болмақ? Бүгін өткен облыс активінде осы маңызды стратегиялық міндетті жүзеге асырудың жолдары талқыланды. Аймақ басшы жиынды біз жаңа 21-ші ғасырдың табыс көзі, яғни мұнай ретінде білім, ақпарат, санды технологиялар жүретінін жақсы түсінуге міндеттіміз деген алғы сөзбен бастады. Жеткеніміз мұқты болғанда ғана ағыны қайтарысы қарсы тұрғатымыз белгілі. Сонда біз жаңа 21-ші ғасырдың мұнай, білім, ақпарат, санды технологиялар екенін жақсы түсінуге міндеттіміз. Осы ретте Қазақстан 2050 стратегиясын 100 нақты қадам ұлт жоспарын. Болашақта бағдай рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын бір-бірінен ажыратып қарауға болмайды. Сол себепті бұл жолдардың елде жүргізіліп жатқан жаңғыру үрдістерінің логикалық жалғасы екенін айту керек. Биылғы жолдауда сол сара жолда жалғастырып, сандық технологияның қыр-сырын игеру міндеттір. Меңгеріп қана қоймай, оның тәжірибеге енгізу күн тәртібіндегі басты мақсат. Индустрияландыру бағдарламасы аясында өңірде жаңа технология енгізген кәсіпорындар ашылып, жаңа өнім түрлері көбеюде. Бір ғана мысал. Испан технологиясының қолданатын 2-1 тұз өндіретін сектіске қосу арқылы аралдық акцияларын қоғамына экспортқа шығарған өнім көлемі өткен жылы 65% жеткізсе, ресей нарығындағы ассыз бойынша үлесінің 13% жеткізді. Осы бағдарлама аясында іске қосылған жобалар өңдеу өнеркәсіп саласының инвестиция көрсеткіштерінің өсуіне оң ықпал жасауда. Облыс әкімі сала басшыларына биыл кемінде 5 жобаны іске асыруды қамтамасыз етуді тапсырды. Жолдауда айтылған ресурстық әлеуетті дамытуға дәл біздің өңірде мол мүмкіндік бар. Аймақта жаңартылатын энергия көздерін пайдалану бойынша да жұмыстар жалғасуда. Алдағы уақытта бұл бағытта тағы да 2 жобаны жүзеге асыру басталды. Инвестор Байқоңыр Солар серіктестігі Сұлтөбе мен Бірқазан елді мекендерінің аралығында қуаттылығы 50 мегаватт күн электр станциясы құрылысын салу жоспарлануда. Қазіргі уақытта техникалық экономикалық негіздемелерін әзірлеу жұмысы аяқталды. Сонымен қатар Жалағаш ауданында қуаттылығы 30 мегаватт күн электр станциясының құрылысын салу жоспарлануда. Станцияның құрылыс жұмыстарына инвесторы Номад Солар серіктестігі ниет білдірді. Ал тұрғын үй құрылысы облыста қарқынды іске асқанымен баспаналы болуға көпшіліктің қалтасы көтере бермейді. Сондықтан өңірде орда жол картасы қабылданды. Жолдау ескі жүйелерін арудың жаңа жолы, рухани жаңғыруды жаңа бағытта өсіруге есептелген. Маңыздық құжаттар тиімді мемлекеттік басқару жүйесін құру, жемқорлықты және заңның үстемдігін орнату, жетілдіре түсу жоғарыда айтылған міндеттердің толыққанды орындалуына жүзеге асады. Цифрлық жүйеге көшу деген сөз ашықтықтың жайлылықтың белгісі, ал ашықтық болған жерде сыбайлас жемқорлыққа мүмкіндік бермейтіні сізге жақсы түсінікті. Танымал әрі мықты экономист Клаус Швабтың 4-ші өнеркәсіптік революциясына бүгінде барлық мемлекет шұғыл әрі жан-жақты әзірлік үстінде. Қазақ елінде биыл өзінің басты даму құжатын осы саясатқа ойыстырды. Бұл тұрғыда да біздің облыста тиісті жұмыстар атқарылуы қажет екені айтпаса да түсінікті. Бүгінгі актив жиында облыс әкімі осы бағытта негізгі басымдықтарды әрі талдап, әрі айқындап берді. Тәжмұрат Әлжанов, Нұржан Мұзарапшин, Төрхан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.